Ақерке, маған бар ғой, сендегі ұнайтын мінез осы бетке айтатын ұнайды бар ғой. Ой, бетке айтқан Иә? жақсы ғой негізі. Бетің бар, жүзің бар демей, бетке айту керек. А давай вообще бір біріміздің бетімізге айтамыз, арттан айтпаймыз, зато бетке. Дұрыс. Иә. Дұрыс, айтайық. Вообще негізі сіз бар ғой, безвкусица дей ма, онша емес киінесіз, цыган сияқты киінесіз. Сосын сіз бетпақсыз, бетін жұлып алайын деп тұрсыз ғой, оны бәрі біледі ғой, несін жасырамыз, иә, бетпақсыз. Сен өзіңе қараушы едің, Ақерке, кескен томардай болып немене бере ол бетпақ бет. Адам айтады, айтады деген сайын Томардай. Адам деген кішкене болса да, сен де, между прочим, бетпақсың. Ой, вообще мен нені, бриллиант әкеліп едім негізі, тағам деп не де. А? Енді таға салайын енді, сонау неден, Махаббат Голдтан бриллиантымды алып Иә, келген. рахмет, Ақерке жаным, рахмет. Негізі бетке айтқанның айыбы жоқ, көк беттігім бар енді мен. Үндеме. Ашуым.